Баршаңызға сәлем достар, түс шору каналымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып түсімізде құрт көрсек деп аталады. Видеомызды бастамас бұрын каналға тіркеліп қоңырауды басуды ұмытпаңыз. Ал ендеше бастайық. Егер түсіңізде ақ құрт көрсеңіз, сіздің болашақта молшылықта өмір сүретіндігіңізді білдіреді, яғни рызық несібеңіздің көп болатындығын білдіреді. Сондай-ақ түсіңізде ақ түсті құрт көрсеңіз, сіздің 200 адам екендігіңізді білдіруі мүмкін. Түсіңізде қызыл құрт көрсеңіз, сіздің шаршағандығыңызды білдіреді. Түсіңізде қара түсті құрт көрсеңіз, сіздің ақшаңыздан айырылып қалатындығыңыздың белгісі немесе жоғалтып алатындығыңызды білдіреді. Ибн Сириннің түс жоруы бойынша түсіңізде құрт көрсеңіз, арам ақша қолданып қойғандығыңызды білдіреді. Түсіңізде қара құрт көрсеңіз, айналаңыздағы жақын деп жүрген адамдардың сізді сатып кететіндігін білдіреді. Егер сіз түсіңізде шашыңыздың арасында құрт жүргенін көрсеңіз, дүние жайлы көп ойлайтындығыңызды білдіреді. Егер түсіңізде қызыл құрт көрсеңіз, сіздің ашуланшақ екендігіңізді білдіреді. Егер түсіңізде үйіңіздің ішінде құрттар жүргендігін көрсеңіз, сізге біреу көре алмастықпен қарап жүргендігін білдіреді. Түсіңізде сізді құрттар жеп жатқанын көрсеңіз, балаларыңыздың ақшасын қолданып жүргендігіңізді білдіреді. Егер сіз түсіңізде денеңізден құрттар шығып жатқандығын көрсеңіз, сіздің қайғы мұңнан айырылатындығыңызды білдіреді. Егер аузыңыздан құрттар шыққанын көрсеңіз, сіздің өсекші адам екендігіңізді білдіреді. Достар, егер видеомыз ұнаса, лайк басып каналды қолдап қойыңыздар. Сондай-ақ достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.